Праймериздің пікір сайыс кезеңі басталды. Бұған дейін жеребе барысында анықталған алғашқы 5 үміткер өз бағдарламаларын көпшілік назарына ұсынды. Облыс орталығында праймеризге 114 үміткер қатысуда. 25-ші қыркүйекке дейін олар 5-6 адамнан 19 топқа бөлініп, пікір таластырды. Депутаттыққа үміткерлерге қойылатын талап жоғары. Олар Петропавл мен оның тұрғындарының өмір сүру жағдайын жақсарту жөніндегі өз ұсыныстары мен ойларын ортаға салады. Алайда баяндамалары 5 минуттан аспауы тиіс. Әр үміткер пікірсайысқа міндетті түрде қатысу керек. Екінші кезеңнің алғашқы күні қатысушылар партия мүшелеріне жұртшылық алдында ана мен бала жағдайын жақсарту, қоғамдық көліктің қызмет көрсету сапасын арттыру, тәжірибесі жоқ жас мамандарды жұмысқа тарту сияқты қоғамның өзекті мәселелерін көтерді. Пікірсайыс екі кезеңнен тұрады. Бірінші кезеңі ол әр үміткеріміз өзінің программасын, өзінің бағдарламасын айтады. Қаланың көркеюі жайында өз көзқарасын білдіреді. Екінші кезеңде әр үміткерлер бір-біріне бір сұрақтан ғана қояды. Қазіргі уақытта басталудың алдында күллі санитарлық эпидемиялық нормалар сақталады. Егер де адамның температурасы қызуы көтеріліп кетсе, ол дистанциялық түрде қатысуы мүмкін. Мына алқапта жүйткіген комбайндар соңғы астықты жинауға кірісіп кеткен. Бірер сағаттың ішінде Есей агросертестігі орақ науқанын аяқтайды. Биыл жергілікті аграрий қарамағындағы 13,5 мың гектар жердің 10 мыңнан астамына бидай және 500 гектарына жасымық сепкен екен. Күннің ыстығынан егініміз бітік шықпайды деп ойлаған едік. Алайда ауа райына қарамастан бидай берекелігі 22 центнерден жасымық 14 центнерден айналды. Бұның барлығы минералды тыңайтқыштар уақытылы жерге сіңірілгеннен деп білеміз. Комбайндардан түскен астық жүк көліктеріне тиеліп алқаптан Есей агросертестігіне жол тартты. Мұнда жеткізілген өнім зертхана мамандарының қолына түседі. Биыл үшінші сұрыпты бидайдың дән кілегелігі 20-25 маңайында. Жаз жаңбырлы болған жоқ. Өнімнің ылғалдылығы 13,5-ке дейін жетеді. Тіпті кептірудің де қажет жоқ. Есей агросертестігінде төс қойма шоғырланған. Шаруашылықтың жиналған астықты кептіріп, тазартып сақтауға мүмкіндіктері бар. 2019 жылы сертестік пен КС-20 кешені орнатылды. Сағатына 50 тонна кептіреді. Сосын тазалаушы тазалағанда сағатына 150 тонна тазалайтын. Бізде 9 қойма бар. Биыл мне жаңадан 9 қойманы салдық. Ішіне сиятын 5000 тонна сиятын қойма. Сонымен біз биыл 18000 тонна сақтай аламыз өз қоймамыздан. Айта кеткен жөн, Есей агросертестігі екі шаруашылықтың бірігуінен құрылған. Ірі кәсіпорынды тізгіндеген қос басшының мол тәжірибесі арқасында істері алға басып келеді. Материалдық техникалық базасы нық. Сертестік қысы жазы ауылдықтарды жұмыспен қамтып отыр. Варим прицепы здесь. Зимой залегоняем. Техниканы жөндейтін ғимаратымыз бар. Мұнда комбайндар мен тракторларды қалыпқа келтіреміз. Егер жазда жұмысшылар алқап басында жұмыс істесе, қыста көктемгі науқанға техниканы дайындаймыз. Өзіміз шөп тасуға қажетті арбаларды құрастырамыз. Сертестік биыл 600 миллион теңгеге жуық. 7 Джон Дир комбайнымен бір егін егу кешенін сатып алды. Шаруашылық 2012 жылдан бастап ірі қараны өсірумен де айналысады. 2012 жылы Қостанай облысынан әуелі тұқымды ірі қараның қырығын сатып алдық. Қазіргі уақытта бізде 250 сиыр бар. Бұл тұқым ауа райымызға бейімделген. Жазда жайылымда жүрсе, қыста арнайы қораларымыз бар. Сертестік ірі қараны сыбаға мемлекеттік бағдарламасы арқылы сатып алған. Бұдан бөлек шаруашылықтың 230 жылқы мен 100 қойы бар. Әскери билет пен жүргізуші куәлігін онлайн рәсімдеу жайындағы алаяқтың жарнамасын жергілікті тұрғындар өздерінің әлеуметтік парақшаларында кеңінен жарнамалаған. Бір қызығы, жалған қызмет көрсетушіні ешқайсы жеке танымайды екен, алайда оның есімі Заур екендігі белгілі болды. Жарнама арқылы осы қызмет алып жатқан адамдар 50% төлеп, әрі қарай алмағаннан кейін бізге де өтініштер түсіп жатады. Себебі оларды содан кейін ғана түсінетін бұл мошенник екенін. Ал оның алдында осы қазіргі күнде басқа адамдар осылай осы жарнамаға
реклама жасамау үшін, жарнама жасамау үшін осы машина екен біз айдан-айық екен көріп тұрмыз. Баспасөз мәслихатына арнайы мамандандырылған халыққа қызмет көрсету орталығының өкілі мен қорғаныс істері жөніндегі департаменттің мамандары қатысып, жүргізуші куәлігі мен әскери билеттерді рәсімдеудің талаптарын түсіндірді. Әскери билетті сатып алу немесе істеу ол тек қана біздің құзыретті органдарда, тек қана қорғаныс істері жөніндегі департаменті ғана, тек қана өтініш түскенде, мысалы, госкорпорация арқылы ма, немесе электрондық формат арқылы түскен жағдайда ғана ол істелініп, ол адамға беріледі. Тек қана сол жағдайда. Ал былай біреудің сатып алып немесе істеу ол мүмкін емес. Бір айта кететіні, әскери билет тегін беріледі. Оған қоса жалған құжаттарды қолдану құқық бұзушылық болып саналады және заңмен қудаланады. Санитариялық дәрігерлердің айтуынша құс тұмауы адамдарға дұрыс піспеген құс етін, жұмыртқасын пайдаланудан жұғады. Қандай болмасын вирус 70 градустан жоғары температурада өледі. Сол себепті құс өнімдерін дұрыс пісіріп барып пайдалану керек. Құс тұмауын жұқтырмаудың тағы бір амалы сақтық шараларын ұстану, яғни үй құстарын қазіргі жағдайда қамап ұстаған жөн. Тауық, қаз, үйректен ауру белгілері байқалса, немесе өлгендері болса, бірден мемлекеттік ветеринар мамандарға хабарласу керек. Сонымен қатар, жем азықты жабайы құстар кірмейтін жерде сақтау керек. Негізгі берілу жолдары жабайы құстармен, ауырған үй құстармен тығыз қатынаста болу, оларды баққан кезде және дұрыс термиялық өңдеуден өтпеген ауру құстың ет өнімдерін пайдаланған кезде жұғуы мүмкін. Құс еті мен одан жасалған өнімдер тиісті түрде термиялық өңделуі тиіс. Себебі құсты қалыпты температурада пісіру кезінде оның барлық бөліктерінде 70 градустан жоғары градуста пісіріліп ысталуы керек. Құс тұмауының адамнан адамға жұғу фактісі әлемде тіркелмеген. Оны жұқтырған науқаста алғашқы белгілері тек 3 күннен кейін ғана біліне бастайды. Кәдімгі тұмаудан айырмашылығы жоқ. Адамның дене қызуы көтеріледі. Буындары сырқырап ауырып, тамағы қызарады. Жөтел пайда болады. Кейде конъюнктивит пайда болады екен. Биыл әлемдегі ахуалға байланысты тұмауға қарсы вакцина егу уақытынан ерте басталып жатыр. Солтүстік Қазақстан облысына қазіргі уақытта 60293 доза сатып алынған. Тағы қосымша 24 мыңнан астамы әкелінеді деп күтілуде. Және бұл екпе арнайы санатқа жататын өңір тұрғындарына тегін қойылады. Бұл вакцинаны тегін, яғни ақысыз алатындарға келесі контингентте жатады. Оған медициналық қызметкерлер, олардың саны 8225-ті құрайды. Сосын балалар, оның ішінде барлық балалар емес, диспансерлік бақылауда тұрған балалар және жиі ауыратын балалар жатады. 6 айдан, жасы 6 айдан асқан балалар оның ішінде. Жетім балалар, осы медициналық әлеуметтік мекемелерден қызмет алатын адамдар, жүкті әйелдер оның ішінде 2-ші және 3-ші жүктіліктің триместріндегі әйелдер жатады. Тұмауға қарсы вакцина салынғаннан кейін иммунитет 8-12 күнде қалыптасады да, оның әсері 1 жылға дейін жетеді. Жалпы мамандар дені сау, аурушаң емес адамдарға екпе ектіру міндетті емес деп отыр. Себебі денсаулығы жақсы адамның иммунитеті де жақсы. Кез келген аурумен арпалысуға дайын. Алайда тұмаудың алдын алып ақылы түрде вакцина қойғызамын дегендер емханаларға жүгіне алады. Прививки в поликлинику уже поступили. Қазір барлық емханаларға тиісті мөлшерде вакцина таратылды. Ақылы түрде екпе салдырғысы келетіндер емдеу мекемелеріне жүгіне алады. Вакцина жетіспеушілігі болмайды. Ал күзде басталатын жұқпалы респираторлы вирустар инфекциясы мен коронавирус инфекциясының белгілерінде айырмашылық бар ма деген сұрақ көптің көкейінде жүр. Мамандардың сөзінше тұмауда адамның дене қызуы бірден көтеріліп, тамақ ауырады, түшкіріп, мұрнынан су ағуы мүмкін. Жөтел кейде болмайды. Ал COVID-19 вирусын жұқтырған адамда дене қызуы көтерілгеннен басқа құрғақ жөтел пайда болып, демалуы қиындайды. Ең басты ерекшелігі иіс дәм сезу қабілетінен айырылады. Және күзгі тұмау 3-7 күнге созылса, коронавирус пен аурудың белгілері 14 немесе одан көпке дейін созылуы мүмкін. Особенностью этого эпидемического сезона. Биыл күзгі жұқпалы респираторлы вирустық инфекция мен коронавирус бір уақытта басталуы мүмкін. Және бұл кезде медицина қызметкерлеріне өте қиын болады. Себебі бастапқыда екі аурудың да белгілері бірдей. Тұмау кезінде адамда жөтел болмауы да мүмкін. Сондықтан да әрбір адам өзіне жауапкершілік алып, сақтық шараларын ұстануы қажет. Айта кетейік, қазірдің өзінде облыс бойынша 3000-ға жуық адам тұмауға қарсы вакцина алып үлгерген. Аталмыш екпені 6 айға дейінгі нәрестелерге, созылмалы ауруы бар адамдар мен өткен жылы вакцина кері әсер көрсеткен адамдарға егуге болмайды.
Білім мекемесінде санитарлық нормалар қатаң сақталған, міндетті түрде бетперде кию керек. Кіреберісте оқытушылар мен студенттер термометриядан өтеді. Санитайзерлер, тепловизорлар, бактеритті шамдар жеткілікті мөлшерде сатып алынған. Мұнда студенттер топтасып жүрмес үшін бір курсты екі топқа бөліп тастаған. Сонымен қатар парталардың ара қашықтығы 1 метрді құрап, білім алушылар бір-бірден отырғызылады. Ал сабақ уақыты бұрынғыдай 90 емес 45 минутты құрайды екен. Бірінші 42-тен бастап біз енді комбинированный формат мен бойынша оқу бастадық. Әрине, бұл айтқанда бірінші курстардың оқуға үйренуі, қалай келу, қалай шығу деген сияқты сол әдістеріне біз бірінші курстан штатный режим кіргіздік. 4-90-да қашықтықтан да оқыдық. Сондықтан бұл айтқанда оқу әдісі деген сияқты содан бізде кішкене тәжірибеміз бар. Содан бастап біз осы бірінші курстың балаларын деген сияқты соған үйретіп отырмыз. Аралас форматта дәрістер мен семинарлардың 60% онлайн режимде өтеді. Оқу уақытының 40% студенттер оқу шеберханаларында, цехтарда, колледж зертханаларында зертханалық практикалық тапсырмаларды орындайды. Наша группа поделена на две подгруппы. Біз санитарлық нормаларды сақтай отыра штатты режимде білім алудамыз. Біздің топты екі топшаға бөліп тастады. Қазіргі күні әр топта 12 адам. Мен үшін дәстүрлі форматта білім алу үлкен қуаныш. Себебі қашықта оқығанша осылай колледжге келіп, мұғалімдермен тілдесіп білім алған әлде қайда қызықтырақ. Сабақ уақыты кәсіптік педагогикалық колледжде сағат таңғы 9-да басталса, машина жасау колледжінде 9:30-да басталады екен. Сәйкесінше білім ордаларында сабақ кестесі мен қоңырау уақыты да екі бөлек. Бұл шаралар қоңырау уақытында студенттердің топтасып жүрмеуі үшін жасалған. Топтарда оқыту 15 адамнан аспайды, кабинеттік жүйе жойылды. На первом курсе в машиностроительном колледже обучается 104 человека. Машина жасау колледжінің бірінші курсында штаттық режимде 104 студент білім алуда. Ұжымның алдында ең басты міндет санитарлық қауіпсіздік шараларын қамтамасыз ету тұрды. Біз бірінші курстың сабаққа деген бейімделуі сәтті өту үшін студенттермен штаттық және аралас режимде айналысудамыз. Бүгінгі таңда жағдай қалыпты. Педагогикалық, IT-гуманитарлық мамандықтар бойынша білім алатын өңірдің екі колледжінен 1500-нан астам студент қашықтан оқытуға көшті. Бұл Мағжан Жұмабаев, Солтүстік Қазақстан университеті колледждері. Оқу үдерісін аралас және қашықтықтан ұйымдастыру үшін Сава білім беру платформасында сабақ кестесі орналастырылған. Аралас форматта 13 колледждің жұмысы ұйымдастырылды. 7000-ға жуық студент оқиды. Студенттер, оның ішінде жетім балалар мен ата-анасының қамқорлығынсыз қалған жастар, сонымен қатар интернет желісі жоқ алыс ауылдан келген жатаханамен қамтамасыз етілген. Вот программа Шаңырақ 5-10-20. Банкіміздің сайтына кіріп, Шаңырақ бағдарламасының толығырақ деген жазуына басып, жеке куәліктің идентификациялық нөмірін теріп, ұялы телефонымызда енгіземіз. Осылайша қатысуға өтініш білдіресіз. Сол мезетте қатысуға бола ма әлде жоқ па екені жайлы ақпарат беріледі. Осындай тез әрі оңай әдіспен облыс тұрғындары 5-10-20 бағдарламасының байқауына қатысуға өтініш бере алады. Шаңырақ пилоттық жобасы алғашында 1986-2010 жылдар аралығында пәтер кезегіне тұрғандарға қарастырылған еді. Енді 47-тің 17-сінен бастап бұл бағдарламаға ілігетіндердің тізімі кеңейтілді. Сегодняшнего дня, 17 сентября. Бүгіннен бастап, қазанның 16-сына дейін Шаңырақ пилоттық жобасына тұрғындар өтініштерін бере алады. Байқау тек 1986 жылдан 2015 жылдың соңына дейін пәтер кезеңіне тұрғандарға қарастырылған. Ол шамамен 5111 адамды құрап отыр. Шаңырақ жобасының іске қосылуымен облыстың 190 тұрғыны 5-10-20 бағдарламасына қатысуға ниет білдірді. Бүгінде 18-нің несиеге өтініштері қабылданды. Ипотека алам деушілердің табыстары расталғаннан соң азаматтарға жаңа салынған үйден пәтер іздеуге 2 ай уақыт беріледі. Только первичное жилье. Байқауға қатысушылар тек жаңа үйлерден 12 миллион теңгеге дейін бағаланған баспананы ұсына алады. Сондай-ақ нұрлы жер бағдарламасы аясында тұрғызылғандар бұл тізімге кіреді. Не жеке компанияның үйлерінен пәтер алуға құқылы. Бір шаршы метрдің құны 160 мыңнан аспауға жет. Петропавлда Шаңырақ жобасы аясында 3 үй салынып жатыр. Оның біреуі 108 пәтерлі баспана. Мұнда құрылыс жұмыстары 70%-ке орындалды. Жалпы нұрлы жер бағдарламасының жаңа бағытын жүзеге асыруға мемлекеттік бюджеттен 390 миллиард теңге бөлінді. Оның 210 миллиарды Қазақстанның тұрғын үй құрылыс жинақ банкімен несиеге берілмек. Қалған 180 миллиард теңге көпқабатты баспаналардың құрылысына жұмсалмақ. Бүгінде 6 миллиарды облыс бюджетіне түсті.
Мына бес қабатты жатақханада 130-ға жуық адам тұрады. Бірінші қабатта тұратын Николай Васильевичтің пәтерінен түтін шығып жатқанын көрген көршілер бірден өрт сөндірушілерге хабарласқан. Бұл кезде үй иесі жұмыста болыпты. Көршілерінен хабарды ести сала жеткен үй иесі тілсіз жау электр сымдарының ескіруінен болуы мүмкін дейді. Шамамен өрт бір сағат бұрын шыққан секілді. Үйден шығып бара жатқанымда бәрі дұрыс болған еді. Көршілерім телефон соғып, үйің өртеніп жатыр дегенде бәрін тастап бірден осында келдім. Тұрғындар сағат 11:00 кезінде үйде жарық өшіп, түтіннің иісін сезе бастадық дейді. 112 шұғыл нөміріне қоңырау шалып, құтқарушыларға хабарлап, өздері қауіпсіз жерге шыққан. Өрттің қалай шыққанын білмей, дүкенге шығайын деп тұрғанмын. Бірден түтіннің иісін сездім. Жастарға қарап көріңдер деп айттым. Өзім электрик болғасын, көршім жүгіріп келіп, жарықтың не себепті жоқ екенін сұрады. Мен қарап көрейін дедім. Сосын көршінің үйінен түтін шығып жатқанын байқадым. Бірден құтқарушыларды шақырдық. Мы думали, у нас что-то замкнуло. Өрт шыққан кезде үйімізде бала-шағамызбен шай ішіп отырған едік. Бір кезде көршім жүгіріп келіп, үйімізден өрт шықты деп айтты. Қолымызға құжаттарымызбен балаларымызды алып далаға шықтық. Өрт сөндірушілер оқиға орнына 10 минуттың ішінде жеткен. Келісімен жоғарғы қабаттан баспалдақпен қарт адамдар мен балаларды, жүкті әйелдерді шығарған. 11:04. Сағат 11:04-те Назарбаев 225 мекенжайы бойынша орналасқан жатақхананың бірінші қабатындағы пәтерден өрт шыққаны жайлы хабар түсті. Бұл жерге бірден 6 техника мен 3 автобаспалдақ жөнелтілді. Қатты түтіннің салдарынан өртті сөндіру қиын болды. Жалпы 121 адам, оның ішінде 9 бала қауіпсіз жерге шығарылды. Өрт электр сымдарының тұйықталуынан болуы мүмкін. Бескөл ауылының тұрғыны Батырана Сара Ахметқызы 75 жасқа толды. 11 баланы тәрбиелеп өсірген Кейуана ұлын ұяға, қызын қияға қондырды. Бірі Петропавлда, енді бірі Нұрсұлтанда, Булаев пен Мамлютте тұрады екен. Ақжаулықты ана жолдасы екеуі ауылды жерде көп жылдар еңбек етті. Жұбайы тракторист болса, ол сауыншы болып жұмыс істеді. Жұмыста жүресің сауында. Келесің. Балалардың тамағын дайындау керек. Үстін жуу керек деген сияқты. Бәрі болды, ие. Қазір енді бәрін бұл айтқанды ұмыттым. Бәрі өздерім, мені Құдайға шүкір. Бір-бір үй. Міне семья бар ғой, семьяларына бақытты болсын дейм. Балалар ойлаған арманына жетсін. Бәрі жақсы болсын дейм. Әйел бір қолымен бесік тербетсе, бір қолымен әлемді тербейді деген сөз сыра Сара Ахметқызына да тиесілі болар. Бүгінде батыр ананың ұл қыздары бір-бір кәсіптің иесі атанып, елге абыройлы қызмет атқарып жатыр. Біздің кейіпкеріміз болса, қазақи дәстүрге сай кенже баласының қолында тұрады. Ұлы аман келді, анасын құрметтеп, берген ақылына құлақ түреді. У меня 5 братьев и 5 сестер. На семье 11. Менде 5 ағам мен 5 әпкем бар. Отбасымызда 11 баламыз. Әке-шешеміз кішкентай кезімізден еңбекке баулыды. Бізді оқытып, мол тәрбие берді. Енді мақсатымыз анам мен әкем берген ақыл-кеңестерді өз ұлдарыма жеткізу. Сара Ахметқызы ұл-қыздарын қалай жақсы көрсе, солай өз жылуын келін күйеу балаларына беруге асық. Өмірлік тәжірибесін қызындай болған келіні әселмен бөліседі. Келіндер мектебінен сәтті өткен Амангелдінің зайыбы үлкен шаңыраққа 2 ұл сыйлады. Үйдің еркелері Ахмет пен Аян әжелері қайда барса бірге жүреді екен. Мен 2014 жылы осы жұбайым мен Амангелдімен қосылдық. Келін болып түскенде барлығы мені сыйлап, жақсы қарсы алды. Бауырсақ істеу онша дұрыс шықпады. Сосын менің қайнапам мен мамкам үйретті қалай дұрыс, бауырсақтың рецептін қалай дұрыс істеу керек екен. Содан үйреніп кеттім. Сарапаның жолдасы осыдан 10 жыл бұрын өмірден озды. Бүгінде 75 жасқа толған ақжаулықты ана 25 немере жиен мен 8 шөберенің қызық қуанышына кенеліп жүр. Алланың назарында бақыттың базарында жүрген жанның ендігі арманы шөберелерінің үйлену тойларын көру. Биылғы премьера «Шохан» спектаклі өнерсүйер қауымға онлайн режимде көрсетілді. Көрермендер залындағы орындар бос болғанымен актерлар қойылым алдында қобалжып, соңғы дайындықтарын пысықтауда. Шоханның рөлін жас актер Айбол Қасым сомдайды. Шоханның ауылдағы жағдайы, отбасылық жағдайы, жеке басының өмірі, махаббат жағын көбірек қозғайтын боламыз енді бұл Шоханда. Шыны керек, Шоханды ойнау ол үлкен мәртебе. Дегенмен де енді биыл қазақ елінде шыны керек айтулы мерекелердің бірі ол жаңа Шоқан Уәлихановтың 185 жылдығы. Қобалжу әрине бар. Күнде ойнасаң, күнде қобалжисың. Әр спектакльдің алдында, сахнаға шығудың алдында
дегенменде бір қобалжу болады. Облыстық Сәбит Мұқанов атындағы театр жазушының 100 жылдығында Аққан жұлдыз пьесасымен ашылған болатын. Араға 20 жыл салып сахнада қазақтың ұлы ғалымы Шоқанның образы қайта сомдалды. Бір қызығы, 20 жыл бұрын Шоқанды ойнаған актер Біржан Жалғаспаев бүгінгі спектакльде ғалымның әкесін ойнайды. Мен емес пе сол қазақтардың бәрі бастап патша ағзамға адал қызмет атқаруға үлгі болып жүрген. Қалжыңдай, қалжыңдай мүшінді Сүрәлиевич. Сіздің қарамасыңызды мен өте қатты жоғары бағалаймын. Онлайн премьераға актерлармен қатар этно-фольклорлық ансамбль, симфониялық оркестр мен сенситив би ансамблі жұмылдырылды. Осы төрт өнерді біріктіріп бір тұтас туынды етіп шығарған режиссер Фархат Молдағали. Актерларға көрермен болмау деген бұл ең қиынның қиыны. Бірақ осы қазіргі заман енді мынау қиыншылықтарына байланысты соған мәжбүр болып отырмыз. Сондықтан бұл негізінен актерларға жаңағы көрерменмен энергия алмасу арқылы бір-бірімен жаңағы байланыс орнатады ғой. Сондықтан қазір сол байланыс болмай тұр да. Бірақ соған қарамай актерлар театрды ұмытпас үшін, халық жалпы театрдан қол үзіп қалмас үшін бар ынтасымен бүкіл Қазақстан театрлары әртүрлі бағыттар, әртүрлі жолдарға барып отыр. Маусым премьерасы театрдың Instagram парақшасында тікелей эфирде өтті. YouTube каналында видео сақталған. Сол арқылы тамашалауға болады. Я, наверное, женюсь на той девушке, которая будет жить со мной в любых условиях. В любых. Для меня эти ваши взгляды неожиданная новость. Қошқар мүйіз басылған жануарлар, өсімдіктер әлемі түрлі геометриялық формаларда бейнеленген моноглимдер кезінде әр үйдің төрінің сәнін алған. Әр тоқыма бұйымының өзінің жасалу тарихы бар. Тоқылу әдіс тәсілдері ерекше. Алаша тоқу әдісінің бір түрі, бұл терме алаша деп аталады. Алаша ол полға төселетін үлкен-үлкен жіптерден тоқылады, кең жіптер. Мынау 25 жалпы термені 45, 35, 25 жіптерден тереді. Негізгі техникасы ең бастысы ұзорды қалай қандай өрнек саласын сол бойынша жіпті санап-санап қосып отырады. Көрмеге барлығы 20-ға тарта түкті және тақыр кілеммен алаша және өрмек тоқыма құралы қойылған. Тоқыма бұйымдарының бір қатарын қала тұрғындары музейге мұражайға сый акциясы кезінде тапсырған. Сонымен қатар кәсіпорындарында сыйлаған кілемдері бар. Көрменің мақсаты мынау қазақ халқымыздың салт-дәстүрін қайтадан қалпына келтіру. Яғни бұл көрме рухани жаңғыру бағдарламасы аясында өткізіліп отыр. Яғни тарихты білмей, өткенді білмей, яғни біздің болашағымыз жоқ. Сондықтан да біз тарихты міндетті түрде білуіміз керек. Бұл яғни кілемдер, бұл жай кілемдер емес, сырлы кілемдер. Әрбір кілемнің өзінің сыры, өзінің тарихы бар. Жасалу тарихы бар. Міндетіміз осы жас ұрпаққа біздің өткенімізді таныту. Музей орнында 30-дан астам кілем бар. Бүгінгі көрмеге негізгілері қойылған. Көрме бір айға жалғасады. Алдағы уақытта келушілер назарына басқа да тоқыма бұйымдар ұсынылмақ.